Жалпы инсулин гормоны біздің ұйқы безімізден бөлінеді. Ұйқы безінің лангерганс аралшықтары дейді, яғни құйрық жасындағы жасушалардан бөлінетін гормон. Ол біздің ағзамызда кілт сияқты қызмет атқарады. Яғни олар как ключиктер. Біздің ағзамыз жасушалардан тұрады, каждый органда бәленбай жасуша бар. Енді осы жасушалардың инсулин келіп рецепторларын таныған кезде мына жасушаларды ашады. Яғни бізде жасушалар құлып болатын болса, инсулин бізде кілт. Яғни біздің аузымыз арқылы түсетін түрлі көмірсулар, глюкоза, фруктоза деген сияқты көмірсулар түскен кезде біздің клеткамызға кіру үшін, глюкоза клеткаға кіру үшін біздің ұйқы безінен инсулин келеді. Сөйтіп, инсулин бірінші келіп клетканы ашады, құлып сияқты, сосын ауыздан түскен глюкоза кіреді. Сол кезде біздің ағзамызға керек АТФ бөлінеді. АТФ ол біздің энергиямыз, яғни энергияның көзі. АТФ болмаса бізде энергия болмайды. Енді көп жағдайда неге адамдарда инсулин резистентный состояние? Өйткені адамдар перекус, тамақ ішетін, любой нәрсені аузына тыға берген кезде глюкоза, фруктоза деген сияқты нәрселер бізде көп бөлінеді. Оған сәйкесінше көп бізде инсулин бөлінеді. Сөйтіп, мына клетканың рецепторлары, каждый клетканың ішінде рецепторлар бар. Осылар біздің ағзамызда инсулинді танымай қалады. Осын танымай қалған кезде қанша көп инсулин бөлінсе де біздің ағзамызда клеткалар ашпайды кілтті. Глюкоза, фруктоза деген сияқты нәрселер клеткаға кірмейді, ол қайға кетеді, олар сосудтарға кетеді. Сөйтіп, сосудтарымызда бізде қорытылмаған қанттар қаптайды. Соның әсерінен бізде инсулин резистентный состояние, көп проблемалардың туындауына алып келеді. Соның ішінде, мысалы, миома, киста, түрлі образованиялар, әртүрлі терідегі акантоздар, қорытылмай тұрған қанттар, және де инсульт, инфаркт деген сияқты нәрселер осы қан тамырлары қантталып кеткен кезде бұл жерден эластичность құртады. Яғни кез келген, даже біз кружкаға суды салып, ішіне қант салып қояқшы, ол не істейді? Ол деген крахмал сияқты қатырып тастайды. Тура сол сияқты қант біздің сосудтарымыз қанттап тастаған кезде бізде көп проблемалар болады. Сондықтан инсулин резистентный состояниенің бірден бір емі ол ауызға замок қою ғой.